Дәл қазір Астанада Азия радиосы тақырыбымен халықаралық конференция өтуде. Шара Азия медиа диалогы халықаралық форумның аясында ұйымдастырылып отыр. Біздің тілшілерімізде кешеден бері осы шараның барысымен таныстырып жүр. Дәл қазір әріптесім Әсел Тұмашқызы бізбен тікелей байланысқа шықпақ. Әсел, қайырлы күн. Шараның екінші күнінде мамандар қандай тақырып төңірегінде пікір алмасып жатыр? Қайырлы күн, Әнуарбек. Осымен екінші күн форум қатысушылары Азиядағы радионың дамуы тақырыбын бөлек алып қарастырып жатыр. Әрине, мәртебелі меймандар осы бүгінгі күні тек Қазақстанда ғана емес, Азиядағы радио жұмысының бүгіні келешегі жайын талқылап жатыр. Енді бүгінгі күні айтатын болсақ, аудитория жинау, қызықты бағдарламалар ұсыну секілді жұмыстарды да жан-жақты паш етілді. Бұдан бөлек радио жұмысын бәсекеге қабілетті ету мәселесі де пысықталған болатын. Өткені қазіргі уақытта радионың рейтингісіне әлеуметтік желілер тікелей әсер етіп отыр деген пікір айтылды. Бұл тек қана Қазақстанда емес, жалпы бүкіл әлемде қазір осы тақырып өзекті, дейді мамандар. Енді жаңа айтып өткенімізде бүгін екінші күнде осы мәселелер талқыланды. Ол жайында дәл қазір менің жанымда тұрған Астана радиосының продюсері Сымбат Талғатқызы толығырақ айтып береді. Қайырлы күн. Жалпы жаңа айттық, осымен екінші күн талқылап жатырса, қандай мәселелер көтерілді? Немесе радио жұмысында осыншалықты қордаланып қалған мәселелер бар ма? Енді қордаланып қалған мәселелер дегенде, біріншіден осындай шара, халықаралық деңгейдегі шара бірінші рет өтіп жатыр. Бірінші рет өткеннен кейін шығар, мүмкін бұған көп мән беріліп жатыр қазір. Бірақ ол шараның болуы да өте орынды деп есептеймін, өйткені шынымен де осы кешеден бері талқыланып жатқан мәселелердің көбісінде тақырып бір, әртүрлі мемлекеттен келген делегациялар бар. Солардың жаңағы шығып жатқан спикерлер дейді ғой, сол кісілердің айтуына қарағанда енді барлық осы қатысушы мемлекеттердің жалпы халықаралық деңгейдегі мемлекеттердің барлығында сол проблемасы, қиындығы деп айтсақ та болады. Енді барлығы бір ортақ. Міне осы ортақ мәселені қазір талқылауда әр мемлекет, әр телерадиокомпания, әр хабар тарату желісі барлығы да өзінің ойын ортаға салып жатыр. Біз енді оны қазір бір тәжірибе алмасу деп қабылдамаймыз. Бізде бұл дәлірек айтсақ бір білім алмасуға ұқсап тұрған сияқты. Енді шыны керек, бұндай жиындар көп болмайтын болғаннан кейін біз көп нәрсе, көп жаңалық алып жатырмыз өзіміз үшін. Өйткені енді өз арада, өз еліміздегі радиостанцияларды біз білеміз жақсы, бірақ сыртқа аса қатты көңіл бөлмегеннен кейін қазір біз өзімізге сыртымыздан қарап отырмыз деп айтсақ та болады. Сонда менің бірақ бір түйгенім, түсінгенім, негізі біз Азия мемлекеттерінің арасында біз қалып бара жатырмыз деп айта алмаймыз. Тіпті басқа да дамыған мемлекеттердің арасында да біз енді керемет орында болмасақ та, бірақ жалпы бағытымыз дұрыс екенінде біз көзіміз жетіп жатыр. Оған да біз шүкір дейміз. Бірақ жаңа өзіңіз айтқан әлеуметтік желіге байланысты, немесе ғаламтордың қарқын дамыған заманында дәстүрлі журналистика, ол тек қана радио ғана емес, ол мерзімді баспасөзде, ол телевидениеде, барлығы да кенде қалмас үшін біз не істеуіміз керек? Бірақ енді бұл радиоға қатысты болғаннан кейін әрине біз өз бағытымызда жұмыс істеуге қазір шамамыз келгенше тырысып жатырмыз. Енді біздің қазіргі жұмыс ол мұқият, мына мықты мамандар тыңдау. Одан кейін әрине қорытынды жасау. Және де енді мемлекеттік радиостанцияларға шетелдік мамандар келіп экскурсия жасап танысып жатыр. Және де өте оң бағасын беріп жатыр. Соған қарағанда енді біз дұрыс бағытта жұмыс істеп жатырмыз. Негізі алдымызға қойған мақсаттарымыз айқын, дұрыс. Оның үстіне біз жас мемлекетпіз. Дегенмен де енді жасыратыны жоқ, қаншама жыл бойы мысалы ең нағыз кері байланыстың бірінші ол көрсеткіші ол радионың тікелей эфирі болатын. Бірақ қазір әлеуметтік желілер алға шыққаннан кейін кішкене қалып қалатын да кездеріміз болады, оны мойындау керек. Бірақ біз не істейміз? Біз дәл осы желілермен ғаламторды инструмент ретінде, механизм ретінде пайдалануымыз дұрыс шығар деп ойлаймыз. Және біз ғана емес, барлығымыздың шетелдік мамандарымыз да солай ойлайды екен. Біз осы жерде бір бірімізбен барлығымызда мәмілеге бір келіп жақсы бір әңгіме дүкен құрып жатырмыз деп айтсақ та болады. Рахмет көп көп, Сымбат Талғатқызы. Енді Әнуарбек, жалпы бүгінгі шараға Вьетнам, Үндістан, Қытай және арабтың хабар тарату арналарында өкілдері арнайы келген болатын. Олар осы Азия елдеріндегі радио жұмысын жандандыру, одан бөлек телевидение, мерзімді баспасөз, баспасөздегі осы бүгінгі таңда көтеріліп отырған басты мәселелерді бірігіп шешуге атсалсамыз деген пікірде. Әнуарбек, сұрағыңыз болса?
Асель, түсінікті, мамандар радио жұмысын жандандыру керек деп отырғанында атап өттіңіз. Дегенмен, мәселені шешуде нақты ұсыныстар бар ма? Ол қандай ұсыныстар? Я, Нуарбек, сұрағыңыз орынды. Жалпы мамандар бірнеше ұсыныс білдірген болатын, соларға көшетін болсақ, жалпы алдағы уақытта радиодағы ақпараттық сараптамалық бағдарламаларды көбейту керек деп отыр. Өйткені қазіргі таңда көп елдерде осы радио былайша айтқанда әуен тыңдайтын плеер ретінде қалмау керек деп отыр. Сондықтан сараптамалық ақпараттық бағдарламалар санын көбейтуге кеңес берді. Сонымен қатар осы радиодағы сауатты, талантты жүргізушілердің қатарында көбейту керектігін тілге тиек етті. Ол үшін осындай бағдарламалар санын арттырған жөн дегенді жалпы айта кететін болсақ, шара ертең де жалғасын табады. Онда радио жұмысы да ертең де талқыланады. Бұдан бөлек медиа 2020 атты тақырыппен тағы да семинар конференциялар жалғасады деп отыр. Енді ол жайында жаңалықтарымыздың келесі топтамасында толығырақ айтатын боламыз. Басты ақпараттық арна қосылып болсын. Әнуарбек. Рахмет, Асель. Құрметті көрермен, айта кетейік, тікелей байланыста әріптесім Асель Тұмашқызы болатын. Біз жалғастырамыз.